وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله. Бухариде келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады, кім адамдардан ақша алса, мал алса, мақсаты құртып жіберу болса дейді, яғни қайтармау болса дейді, Алла оны құртады дейді. 1000 теңге бере тұршы, бірақ мақсаты қайтару емес. Оны ғалымдар айтқан, біреуден қарыз алып, мақсаты қайтару болмаса, ол ұры деген. Сондықтан ниет қайтару болу керек. Ол жазылу керек, уақыты беку керек. Сондықтан пайғамбарымыз айтты, мән ақада әмуалан нәс юриду итлафа. Біреулер адамнан дүние алса дейді, мақсат оны құртып жіберу болса дейді, әтлафахулла, Алла оны құртып жібереді дейді. Міне кейде қарыз алушының алған қарыздың береке болмауы да осыдан да. Өйткені ниеті тура емес. Осыған жетпей жатыр дейсің ба? Немесе осы бір $1000, $2000 қарап тұр дейсің ба күні соны? Бере салса қайтеді, кеше салса қайтеді деген мақсатта алсаң, онда сенде береке болмайды. Ол оның мал, ол өзі біледі ғой. Саған бере ме, бермей ме? Ол өзі маңдай термен тапты. Сенің қандай қақың бар оны жаңағыдай алып құртуға? Міне сондықтан пайғамбарымыз айтып жатыр, кім біреудің мал дүниесін алса, мақсаты, ниеті құрту болса, Алла оның өзін құртады дейді. Анау қазақта айтады ғой, біреуге орғаспа, өзің түсесің. Болмаса сен ертең біреуге солай жем боласың. Сондықтан біз бұған жол бермеуіміз керек.